Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары төмендегідей. Қарағанды облысында жаңа әкім тағайындалды. Аймақ басшылығындағы ауыс түйіс жайлы бүгін толығырақ. Балқаш қаласының 62 жастағы тұрғыны немерелерімен бірге көлік гаражын паналап жүр. Сібір жарасының алдын алу бағытында аймағымызда оқу-жаттығу жиыны өтті. Бүгінгі күннің басты жаңалығынан бастайық. Еліміздегі ең үнемшіл әкім де ауысты. Қыста да күзде де бір көртемен жүремін деп көпшіліктің есінде қалған Қарағанды облысының басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков қызметін Астанада жалғастыратын болды. Ал кеншілер өңірін Қарағандыға жұмыс сапарымен келген Нұрсұлтан Назарбаевтың үкімімен бүгіннен бастап Ерлан Қошанов басқарады. Қарағандының орталық көшелері кешелі бері ғыжығы. Жаңа әкімді тағайындауға президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі келеді дегенді естіген шенеуніктер күллі жауапты мекемелерді аяқтарынан тік тұрғызды. Жол бойында 100 метр сайын полиция қызметкерлері шеп құрып тұрса, коммуналдық қызметкерлер де жолды қойып, Әбдібеков әкім болып тұрғалы бір жол маған бағаналардың өзін айнадай етіп жуып әлек. Облыс әкімдігінің маңайында ине шаншар жер жоқ. Адамдар ғимаратқа ұлттық қауіпсіздік комитетінің өкілдері жіті тексерген соң өтіп жатыр. Ең қызығы, әкімді таныстыру жиынына тілшілер қатыспады. Ал Қарағанды өңірін 3 жыл басқарған Нұрмұхамбет Әбдібековтің орнына келген жаңа басшы осы азамат 55 жастағы шенеунікті Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі таныстырды. Поэтому я предлагаю кандидатуру Шет ауданның тумасы екен. Еңбек жолын қарапайым слесардан бастаған жаңа әкім премьер-министр кеңсесінің басшысы қызметіне дейін жеткен. Аса құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы, сіздің бүгін маған көрсеткен үлкен сеніміңіз үшін менің алғысым шексіз. Ал істі болған Бауыржан Әбдішевтен кейін басшы болып сайланған Нұрмұхамбет Қанапияұлы қызметін Астанада жалғастырады. Жалақысын үнемдеп ұстайтын экс-әкім енді республикалық бюджеттің атқарылуын бақылау жөніндегі есеп комитетінің төрағасы болып тағайындалды. Қарағанды өңірін 3 жыл билеген әкім қыста да күзде де бір күртемен жүріп, түскі асты үйден ішемін деп халық арасында по телевизору видел в новостях. Если обратили внимание, в магазин хожу с супругой. Может, с кем-то там встречались даже этих магазинах. Выбираю тоже, что подешевле можно купить. Что там скрывать? Обедать домой приезжаю, в рестораны никуда не хожу. Ерлан Қошанов халықтың үмітін ақтайма жоқ бәзірге уақыт еншісінде. Бірақ бүгіннен басталған биліктегі ауыр түйістер осымен аяқталмайды. Мерамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Балқаш қаласының 62 жастағы тұрғыны немерелерімен бірге көлік тұратын гаражды паналап жүр. Жұмысқа жарамсыз болып қалған қарт зейнеткердің үй жалдап тұруға да шамасы жоқ екен. Ал қолындағы екі немересінің анасы жұмыс іздеп Астана қаласына кеткен. Қазіргі таңда шарасыз қалған қария кімнен көмек сұрарын білмей отыр. 62 жастағы Хани Шакированың үш немересімен гаражды паналап жүргеніне 9 айдың жүзі болған. Қарта елге баспана болған көлік тұрағында пеш пен төсектен басқа ештеңе жоқ. Қарта же осыдан 5 жыл бұрын жамбасын сындырып жұмыс істеу қабілетінен айырылған екен. Зейнет жасына жетсе де мүгедек жанға құжаттардың жетіспеушілігінен мемлекет тарапынан ешқандай жәрдемақы төленбейді. Тек жергілікті билік тарапынан 12.000 теңге көлемінде әлеуметтік көмек тағайындалыпты. Оның 10.000 теңгесі қазір тұрып жатқан гараждың ақысына кетеді. Квартира жалдап жүрдік. Одан кейін хозяйка айтты, енді шығындар үйімді босатыңдар, мен 20.000-ға жалдап тұрғанбыз. Мен дейді, үйімді ремонт жасайын да қымбатырақ нетем дейді. Сосын біз шықтық, сосын мына кісіге жылап келдім. Кейбір кезде мына көрші мына Татьяның қызы бар осы жерде, ол кісі де көмектесіп жүр. 5 жастағы Айша қазір әжесінің басты қолғанаты көмекшісіне айналған. Ал 7-ші және 3-ші сыныптарда оқитын екі ағасы интернатта жатып тек демалыс күндері ғана келеді екен. Бұл үш бейбақтың аналары болса Астана қаласына жұмыс іздеп барып, бір жағы балалардың құжаттарын реттеуге кетіпті.
Мен қазір Астанада құрылыста жұмыс жасап жатырмын. Біз онда 91 жылы Өзбекстаннан көшіп келгенбіз. Ту туралы куәлігімді жоғалтып алғандықтан мен жеке куәлік ала алмадым. Ту туралы куәлікті алу үшін Өзбекстанға сұрату жібердік. Алайда ол қағаз тек 12 жылдан кейін ғана келді. Бұл мәселе бойынша Балқаш қалалық көші-қон полициясына да хабарласқан болатынбыз. Құзырлы мекеменің бөлім басшысының айтуынша, Хания Шакированың отбасын құжаттандыру мәселесі қаралып жатыр екен. Хания Шакированың қазіргі таңда төлқұжаты бар, Қазақстан Республикасының азаматы. Ал қызы Назия Шакироваға келетін болсақ, ол кісінің әлі қай елдің азаматы екені белгісіз. Қазір аталған азаматшаның құжаттары Адам құқық қорғау бюросына жіберілді. Ол тарап Назияның қай елдің азаматы екенін анықтайды. Егер Өзбекстанның азаматы болса, онда елшілікке хабарласып төлқұжат алуы керек. Құзырлы органдар балалардың анасы келетін болса, бар көмегімізді аямаймыз дейді. Ендігі мәселе суық көлік тұрағын мекен еткен балалар үшін қажетті жылы баспана. Оның үстіне нағыз балалық кезеңін тастай гаражда өткізіп жатқан Айшаның да өзге бүлдіршіндерше бейқам өмір сүргісі келеді. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағанды облысында жұмыссыздардың саны 30-ңнан асқан. Оның көбі ауыл аймақтарда тіркелген. Қазірдің өзінде аймағымыздағы қылмыстың 50% осы жұмыссыздардың қолымен жасалған. Ал жалпы өткен жылғы қорытындыларға сүйенсек, өңірдегі әлеуметтік-экономикалық жағдай мен қылмыстық ахуал қалыпты дейді құзырлы органдар. Осы және өзге де мәселелердің қатары өңірдің әлеуметтік-экономикалық және діни жағдайларын сауықтыру мәселелері тақырыбындағы кеңес барысында талқыланды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Консультациялық отырысқа барлық мемлекеттік органдардың, үкіметтік емес ұйымдардың, бизнес қоғамдастықтың және дін өкілдері қатысты. Алғашқы талқыланған мәселелердің бірі әлемді дүрліктіріп отырған терроризм болды. Сіздер білесіздер, әлеуметтік экономикалық жағдай мен дін істері қазір маңызды мәселелердің бірі. Ол туралы елбасы жолдауында да министрлермен кездесуінде де қадап айтты. Қанша айтылғанмен оңды шешіліп жатқан іс жоқ әлі. Оның дәлелі әр жерде орын алып жатқан терактілер. Бүгін кеңеске жиналған барлық құзырлы мекемелердің басшыларымен осы мәселелерді талқылау қажет. Қылмысты жасаған адамды темір торға тоғыту мәселенің түбегейлі шешім емес. Облыстық прокуратура мамандары қылмыскерді жазалап қана қоймай, психологиялық оңалту шараларын жүргізсе дейді. Сондай-ақ әрбір құзырлы мекемелер нақты атқарылған істердің санынан гөрі сапасына, яғни халықтың сеніміне кіруі керек. На первый план выходят вопросы противодействия религиозному экстремизму и терроризму. Ең бірінші терроризм мәселесі. Алматыдағы терактіден кейін біздің аймақтың құқық қорғау саласы жедел әрекетке кірісіп, 150-ден аса алдын алу шаралары өткізілді. Халықпен тығыз қарым-қатынастың нәтижесінде ішкі істер органдарына 600-ге тарта хабарлама түскен. Ол хабарламалардың ішінде әлеуметтік аз қамтылған отбасылар жайлы. Жұмыссыздарды айтатын себебі қылмыстың бәрі осы топ өкілдерінің қатарына шығады. Бүгінде Қарағанды облысында дін мен әртүрлі әлеуметтік мәселелерді шешу үшін құрамына білікті мамандар кірген арнайы топтар құрылған. Олардың көпшілігі мемлекеттік қызметшілер емес, дәрігерлер, теологтар, психологтар, бизнес қоғамдастықтың және мешіттердің өкілдерінен тұрады. Нақты іс-қимыл жоспарлары дайындалып қойылған. Алдағы уақытта жинақталған оң жұмыс тәжірибесі басқа өңірлерге үлгі ретінде көрсетілетін болады. Кеңеске жиналған шенділердің де соңғы шешімі аймақтағы діни әлеуметтік қылмыстық мәселелермен күресті күшейте түсу болды. Жанайдар Майкен, Олжас Қаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қарағандыда Наурыз мейрамы Наурыздың 19-нан 23-ке дейін тойланады. Аймағымыздағы барлық елді мекендерде апталық думан жалғасып, 250 мерекелік іс-шара жоспарланып отыр. Жалпы Наурызды тойлауға облыс бюджетінен 8 миллион теңге бөлінген. Сонымен қатар киіз үйлер жылдағыдай орталық көшеде емес, орталық саябақтың ішіне тігіледі. Мейрамда 7 бөлімнен тұратын мюзикл ретінде қойылым көрсетілмек. Облыста білім мекемелерінде Наурыздың 13-нен бастап түрлі шаралар ұйымдастырылады. Наурыздың 15-нен бастап концерттік бағдарламалар мен қайырымдылық акциялары өткізілмек. Акцияға әлеуметтік көмек ретінде 33 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп, 12,5 мың адам қамтылады. Сондай-ақ 50-ге жуық үлкен спорттық ойындар да жалғасын таппақ. Биылғы Наурыз мерекесі жаңаша үлгіге ауысып, мюзикл жанрында музыкалық қойылым қойылады. Мюзикл ретінде өткіземіз, 7 блоктан тұратын болады. Оған композитор музыкасын жазып бітті, 30 минуттық мюзикл болады кәдімгідей. Оның сөздерін өлең ретінде біздің жас ақындарымыз сөздерін жазды. Композитор шақырылған, композитор оған музыкасын жазды. Сондықтан бұл ерекшелігі болса, өте жақсы бір жаңалық, өнерде жаңалық болады деп ойлаймын.
Наурыздың 17-сі күні Кеншілер мәдениет сарайында мәдениет басқармасының қолдауымен «Армысың әзін Наурыз» атты облыстық айтыс болады. Бұл айтыс қазынаусты Қазыбек бидің 350 жылдығына арналады. Наурыздың 19 мен 23 аралығында өңірдегі барлық мәдениет сарайлары мен мұрағат мекемелерінде салтанатты мейрам рухани мәдени кештерге ұласады. Оған қоса облыстағы кітапханаларда кітап көрмесі, әдеби музыкалық шаралар да жоспарланған. Биылда да қайталанбаймыз, бірақ биылдың ерекшелігі енді биыл орталық саябақта өткіземіз бе деп отырмыз. Жылдағыдай жолды, проспекті, даңғылды бекітпей ашық болып, бәр мерекенің бәр парктың ішінде өтеді. 53 киіз үй тігіледі, оның ішінде 2 біздің қазақтың салт дәстүрі бойынша әшекеленеді, 2 қазақ үй. Қалғандар енді мына ресторан, кафелердің қойылып, солар ішінде өздерінің жеткен жетістіктерін, өздерінің тауарларын қояды. Наурыз думан аудандар мен қалаларда да жалғасын табады. Өңірлерде түрлі концерттік бағдарламалар мен ұлттық ойындар ойнатылады деп көзделуде. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал бүгін, яғни Наурыздың 14-і көрісу күні. Кейбір өңірлерде амал деп аталатын бұл мейрам қыс кетіп, көктем келіп жатқан өліара кезеңде тойланады. Алайда бұл дәстүр кеңес үкіметі орнаған соң бірте-бірте ұмытылып, бүгінде батыс өңірінде ғана сақталған. Ал мұндай мерекенің бар екенін қарағандылықтар көпшілігі білмейді де. Сонымен қатар халықтың көпшілігі Наурызды кең көлемде тойлағанын қалайды. Қазақ халқының амал мерекесін ерте кезде тойлағанын үлкендер айтып отырады. Қыс бойы малдың жағдайымен бір-бірінен алыста отырған және қарым-қатынас сиреген ел өздері сағынысып, бір-бірін құшақтап көрісетін болған. Осынау салтанатты мерекеде көпшілік қытымыр қыстан аман шыққанына қуанып көрісіп, ренжіскен адамдар татуласқан. Көрісу күнінде теріс бата қабыл болмайды, ақ тілек қана қабылданады деген ұғыммен үлкендер бата береді екен. Бұл күнде құс алғаш рет су ішеді дейді этнографтар. Наурыз амалы да үлкендер бір-бірімен көрісетін. Көріскенде жаңағы үлкендер жағы қыс жағынайда байланысты бірін-бірі көрмейді ғой, алтай қыс бойы. Содан өліктіріктеріне көңіл айтатын, өзің амашылықтарын айтатын. Бір дейім алыс бойыл Наурыздың 22-сіне шейін ел бірін-бірі шақыратын. Елдің әгі шастыратын себебі сол. Оны мен де көрдім. Менің бала кезімде үлкендер көрісетін. Сол көрісу 22-ші Наурызға шейін созылатын. Ондағын естімеппін ондайды. Бұрын дайын тойлаған шығар қазір. Бұрынғы біз мысалы қазір аталарымыз, апаларымыз тойлайды. Мен дұрыс деп ойлаймын, ол қазақтың бір жаңа жылды қарсы алу, соның бәрі мерекеге жатады деп ойлаймын. Дұрыс деп ойлаймын. Жоқ, ондай естіген жоқпын. Бірінші сізден естіп тұрмын. Бір-бірімен араздасып жүрген адамдар болса, бір-бірін кешіріп, бір-біріне түсінікпен қарап, баяғы араздасқандарды ұмытып, қарым қатынас сонымен жақсы болып кетеді. Үлкендер бәте береді мәселен. Неғымыз жоқ болсын, еліміз тыныш болсын деген сияқты. Жалпы Наурыз мерекесін тарихшылар 12-13 ғасыр бұрын тойлана бастағанын айтса, кейбір зерттеушілер Нұх пайғамбардың заманынан бері тарқатады. Тарихшылардың пікірінше, бізде күнтізбелік жаңа жыл сияқты жаңа күнді тосу шаралары ұйымдастырылмайды. Тіпті әлі күнге дұрыс құттықтау открыткалары да жоқ. Қаланың балалары салт-дәстүрді білмейді. Ал Наурызда тігілген киіз үйлерге қызықтап келген жандарды ешкім кіргізбейді. Киіз үй иелері қонақ болып келген жандарды тамақ бермесе де жылы шыраймен қарсы алса, Наурыз мейрамы қайырымдылық және мейірімділік мерекесі ретінде өткізілсе дейді қарағандылықтар. Күн жылда өткізсе, ат жарысын жасап тұрып жаңағы бір ай өткізу, ол енді жұмыс істеп жататын уақыт қой. Бір күн екі күн өткізсе, ат жарысын ұйымдастырып жаңағындай қазақтың салт дәстүріменен қазақтың жаңағы ұлттық ойындарымен бірге өткізсе, нұр үстіне нұр болады деп ойлаймын. Қазірде ұлыстың ұлы күні Наурыз көже жасау дәстүрге айналып келеді. Дегенмен осынау тағамды дайындаушылар құрамынан не қосатынын біле бермейді. Әйтеуір жобалап дайындай салады. Ал Наурызда көтерілген қазанда малдың басы салыну міндеттелген. Сондай-ақ қазақтың дәстүрлі тағамдары дастарханда орналасуы тиіс. Билік органдары қазақ этнографиясын білетін ғалымдарды пайдаланса, Наурызды тойлау да көпшіліктің көңілінен шығарады дейді тарихшылар. Жаңабек Нарыф, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Наурыз тақырыбын жалғастырайық. Балғаш қаласында екі қабатты үймен шамалас. Хан ордасында киіз үй пайда болды. Диаметрі 11, биіктігі 6 метрлік үйді кранның көмегімен тұрғызған.
алтын үзік деп аталатын 24 қанатты көшпенділердің алып баспанасын тұрғызу үшін Алматыдан арнайы мамандар шақыртылған екен. Қазақмыс компаниясы орнатқан киіз үйдің керегесінің өзі 2,5 метр, оқтарының саны 250 дана. Арнайы шақыртылған мамандар бірінші күні көшпенділер баспанасының екінші күні ғана әрлеу жұмыстарына кірісіп, тұс киіз, басқұр, иінбау, шашақ секілді жабдықтарын орнатқан. Айта кетейік, осы күнге дейін тіркелген ең алып киіз үй 30 қанатты болған. Ал Балқаш қаласында құрылған хан ордасында үйге Наурыз мерекесіне дейін әртүрлі көрмелер мен мерекелік іс-шаралар өткізілетін болады. 6 қанатты 15 минутта құрасың, құр сүйегімен киізін. 8 қанатты бір жарты сағатта құрасың. Ол 12 қанатты келген кезде бір 2-3 сағат, 5 сағат болады кезде. 24 қанат ішіндегі анау мұнауысына мән беретін болса, бір 2 күнде уақыт кетеді. Өзге де жаңалықтар жөнінде, 2014 жылы 15 жасөспірім жабылып, бір азаматты соққыға жыққан. 10 күн бойы жансақтау бөлімінде есін жимастан 45 жастағы Қуаныш Нұрқайдаров жазым болды. Оның артында 3 баласы қалды. Өзінің жанайқайымен арнамыздың редакциясына жапа шегушінің қарындасы Гүлмира Нұрқайдарова хабарласқан болатын. Оның айтуынша, сот ісі барынша созбаланып, қылмыскерлер тиісті жазасын алған жоқ. Аталмыш қылмысқа қатысты деген 7 күдікті тұтқындалды. Жапа шегушінің айтуынша 2014 жылы болған. Сот отырысынан Октябрь аудандық соты 5 жігітті 7 жылға бас бостандығынан айырылып, ал 2 қанпезерді 8 жылға соттаған. Алайда 2015 жылғы апелляциялық сот отырысынан кейін 2 күдіктінің қылмысы барынша жеңілдетіліп, бар жоғы 5 жылға бас бостандығынан айырған. Ал 7 жылға сотталған 5 жігітті бар жоғы 3 жылға бас бостандығынан айырған. Ең сорақысы, бұл қылмыскерлердің барлығы адам өлтірген үшін емес, тек бұзақылық әрекеті үшін сотталған. Қалғандары сотталып, қалғандарын бостандыққа шығарып жүрді. Сонда адамды өлтірген үшін неге оларға осындай аз мерзім беріп отыр? Әділдік қайда? Осы мен сол сұрақпен көпшілікке назар аударғым келеді. Біздің ағамыз жоқ. Ол енді балаларына қайтып келмейді. Ал бұл қарақшылар қазір бостандықта сайраңдап жүр. Алайда айыпталушы мен қорғалушылары ешкімге дес берер емес. Жауапты жақтың қорғаушыларының пікірінше, осы іске қатысты азаматтардың барлығы көрермен болып тұрғандар үшін ғана кінәлі көрінеді. Бірақ Гүлмира Нұрқайдарова болса, күдіктілердің бірі келіп кешірім сұрауды да білмеді деп налиды. Что спустя год уже идет это дело, уже 2 года идет это дело. Я вижу. Еске сала кетсек, өткен жылы да жазадан қашпақ болған азамат әділдік орнап, тиісті жазасын алған еді. Теміртау қаласының тұрғынын қатты жылдамдықпен қағып, жас қызды өлтірген азамат жазадан қашпақ болғанымен, сот күдіктіні кінәлдеп тауып, тиісті жазасын тартқан болатын. Ал Гүлмираның барқалауы, адам өмірін қиғандар жазадан жалтарып кетпей, әділдік орнап, қылмыскер тиісті жаза алса екен дейді. Бүгінгі күні Қарағанды облыстық сотта бұл іс қаралып жатыр. Толық шешім әлі шықпады. Сібір жарасы шөп қоректі жануарлар мен адамның аса қауіпті жұқпалы ауруы. 2016 жылы Қазақстан Республикасы бойынша күйдіргі ауруының 19 жағдайы тіркелді. Бұл індетті жұқтыру көздері негізінен үй жануарлар болып табылады. Бүкіл елді дүрліктірген жұқпалы індеттің алдын алу шаралары аймағымызда әлі де жалғасуда. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Өткен жылдың өзінде Қарағанды облысы бойынша сібір жарасы індетіне шалдыққан 11 адам тіркеліп, екеуі қаза тапқан болатын. Қатерлі індеттің алдын алу мақсатында облыстық емханалардың бірінде оқу-жаттығу жұмыстары жүргізілді. Оқу-жаттығу жұмыстарының негізгі мақсаты 2016-2020 жылдарда аса қауіпті және карантиндік жұқпалардың енуімен таралу оқиғасын болдырмау, сондай-ақ емдеу профилактикалық жоспарларын кешенді түрде іске асыру. Біріншіден қолымызды жуамыз. Спиртпен каждый шешінген сайын қолымызды 70 градус спиртпен обработка жасаймыз. Аталмыш ауру 1988 жылы клиникалық түрде расталды. Айта кетейік, сібір жарасы сондай-ақ ветеринарлық санитарлық сараптамадан өткен ауыл шаруашылық өнімдерін пайдаланғандарға жұқтырылады. Күйдіргінің өкпе түрімен ауырғанда алғашқы белгілер тұмауға ұқсас. Дәрігердің көмегіне уақытылы жүгінгенде әдетте сауығумен аяқталады.
болсын, күйдіргі ауырының эпидемиологиялық жағдайы шиеленіскен түрге деп айтуға болады. Олардың мал бірінші шет ауданында малдың ауруы тіркеліп, жаңағы вынужденный забой болған, яғни еріксіз малды өлтіріп, ветеринарлық қараудан кейін жаңағы малды, қазақтар не істейміз, малды сойып, жаңағы малдың етінен кейін жаңағы сойып кезінде, малдың етін жеу кезінде. Бүгінгі оқу-жаттығу науқастың тіркелуімен басталды. Науқас алдымен дәрігердің қабылдауына кіріп, керекті тексерістен өткен болатын. Артынша инфекционист мамандары келіп, науқастың індетке шалдыққандығын растап, жедел жәрдем көмегімен жедел түрде арнайы дайындалған оқшауланған бөлмеге ауыстырылды. Науқасты алып кеткен соң бөлме іші залалсыздандырып, ақ халаттылар да дезинфекциядан өтеді. Еске сала кетсек, өткен жылы аталмыш дерттен аймағымыздың екі тұрғыны көз жұмған еді. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалығымен жалғастырайық. Геннадий Головкиннің шаршалаңдағы келесі кездесуі Қазақ жерінде өтеді. Бұл туралы қазақстандық былғары қолғап шебері бокс мерекесі алдындағы баспасөз отырысында айтып өтті. Естеріңізге сала кетсек, WBA, IBO, IBF және WBC нұсқалары бойынша орта салмақтағы әлем чемпионы кезекті мәрте шаршалаңда өз атағын қорғайтын болады. Геннадий Головкин мен Дэниел Джейкобс арасындағы үлкен бокс кеші Наурыздың 18-і күні Нью-Йорк қаласындағы Madison Square Garden аренасында өтеді. Қазіргі таңда әлемдік спорт қауымдастығының назары Геннадий Головкин мен Дэниел Джейкобс арасындағы жекпе-жекте. Жерлесіміз кезекті қарсыласы американдық былғары қолғап шебермен Нью-Йорк қаласында Наурыздың 12-сі күні өткен баспасөз конференциясында бетпе-бет кездесті. I'm very excited. You know, everybody right. Барлығына қайырлы күн, мен өте қуаныштымын. Керемет шоу кешінің өтуіне аз уақыт қалды. Барлығы дайын бұл жекпе-жекке. Дэни жақсы дайындалды деп үміттенемін. Әрине өзімнің командамына алғысым шексіз және де бас бапкеріме үлкен рахмет. Геннадийдің қарсыласы алдағы өтетін кездесуге толық дайын екенін де мәлімдеген болатын. Сонымен қатар американдық спортшы шаршалаңда болатын кез келген жағдайға төтеп беретіндігін де жеткізді. Be back in New York City. Мен барлық жағдайға дайынмын. Әрине Головкин мықты қарсылас, оған шаршалаңда қарсы тұру үшін көп дайындық керек. Онымен жұдырық түйістіруге мен толық дайынмын деп айта аламын. Бокс кешінде сіздер мені мықты бабында көресіздер. VBC тұжырымындағы атақты жасыл белбеуге соңғы 37 жылда алғаш рет өзгеріс енгізілді. Енді бұл белдіктегі атақты тұлғалардың қатарына Геннадий Головкиннің суреті мен Қазақстан Республикасының туы белгіленбек. Сонымен қатар Геннадий Головкин швейцариялық сағат өндіруші Хаблот компаниясымен серіктестік орнатуға келіскен. Аталмыш мекеме басшылары жерлесімізге жақын арада өтетін кездесуіне сәттілік тіледі. Қазақстандық былғары қолғап шебері осы баспасөз отырысында өзінің келесі бокс кешін туған жері Қазақстанда ұйымдастырғысы келетіндігін мәлімдеген болатын. Оның айтуынша, Америка құрама штатында кәсіпқой бокс жоғары деңгейде дамыған және Қазақстанда да аталмыш спорт түрі осы деңгейге жетуі керек. Қазіргі уақытта жерлесіміздің Қазақ еліндегі жекпе-жегі қашан, қай жерде болатыны белгісіз. Алайда бірнеше ақпарат көздері Головкиннің туған жеріндегі кездесуі жаз айларында Экспо 2017 көрмесі аясында өтеді деп хабарлаған болатын. Ал жерлесіміздің осы жолғы Дэниел Джейкобсқа қарсы өтетін кездесуі Нью-Йорк қаласындағы Madison Square Garden аренасында өтеді. Қазақстандық телекөрермендер бұл бокс кешін 19 наурыз күні Астана уақыты бойынша таңғы сағат 8-де Қазақстан және Қазспорт арналарынан көре алады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал жерлестеріміз өз айдынында жеңіліс тапты. Сарыарқа хоккей клубы қорғандық жігіттерден айласын асыра алмады. Наурыздың 13-ші күні өткен ширек финалдық кездесудің нәтижесі 2-3 есебімен Зауралия ұжымының пайдасына шешілді. Курғандық команда ойын басталғаннан бастап жойқын шабуылдар жасап, қарсыластарын қапы қалдырған болатын. Кездесудің 3-ші минутында тіпті Зауралия ойыншысы Евгений Полторак кеншілер қақпасынан саңылау тауып, есеп ашты. Екінші кезеңде қонақтар үшін сәтті басталды. Курғандық Артем Михеев кеншілер ұжымынан айласын асырып, есеп айырмашылығын 2-0-ге жеткізді. Осы соғылған шайбадан соң қарағандылық жігіттер ойын тізгінін өз қолдарына алды. Қарсыластарының жіберген қателігін тиімді пайдалана білген Михаил Анисин таблодағы көрсеткішті 2-1-ге өзгертті.
Үшінші 20 минутта Олег Ламаконың дәл бағыттаған соққысының арқасында шайба қарсылас топтың қақпасынан табылды. Осылайша сарыарқа ойыншылары есепті теңестірді. Бірақ овертаймда қарағандылықтардың қарқынын қонақтар су сепкендей басты. Кездесудің 66 минутында 73-ші нөмірлі Заурали ойыншысы жерлестеріміздің қақпасын тағы бір мәрте бағындырып, өз командасына жеңіс сыйлады. Ойын нәтижесі 3-2 есебімен қонақтардың пайдасына шешілді. В общем-то, все, как говорится, впереди. Бүгінгі ойын тартысты өтті. Кешегі кездесуден кейін біз ойын тактикасына біраз өзгерістер енгіздік. Осы додада қойылған талаптардың бәрін орындап шыққан команда ойыншыларына алғысым шексіз. Победа. Спасибо. Чисто проваренный. Қарсылас команданы жеңісімен құттықтаймын. Бүгінгі ойында біз біраз қателікке бой алдырдық. Әрине, осы қателіктеріміз бойынша жұмыс жасаймыз. Ал қонақтарға келетін болсақ, олар бүгін тамаша ойын өрнегін көрсете білді. Жерлестеріміз ширек финалдағы келесі ойынын Курган қаласында наурыздың 16 күні өткізетін болады. Естеріңізге сала кетейік, қос мықтының үздігі 4 жеңіске алғаш болып қол жеткізген атанады. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарының ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен кездескенше, аман сау болыңыздар.